Елордада биыл 28 жарым мың жұмыс орны құрылады. Оның 24 мыңы тұрақты жұмыс болмақ. Мұны бас шаһардың әкімі айтты. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев Алтай Көлгіновті қабылдады. Шаһар басшысы биыл 300-ден астам отбасы апатты жағдайдағы тозығы жеткен тұрғын үйлерден көшірілетінін жеткізді. 13 мың үлескердің мәселесі шешіліп, құрылысы ұзаққа созылған нысандарды аяқтауға инвесторлардың жеке қаражаты тартылған. Сонымен қатар білім беру орындары, медициналық орталықтар және басқа да әлеуметтік нысандар салынады. Қасым Жомарт Тоқаев әкімдіктің жұмысын мақұлдап, елорданы дамыту мен абаттандыру жөнінде бірқатар тапсырма берді.